Көрермен қайырлы кеш. Кеше Сәтдәулетке жаңа үміткер келген болатын. Оған қоса Зарина сол эфирді жылап қалды. Себебін осы Сәтдәулетке сезімі қалып қойған ба деген ой келді бәріне. Сәтдәулетпен үміткерімен таныстық жақсы басталғанымен көпке бармады. Бүгін болса таныстық тоқтап, Айсұлу жайлы көп ақпарат келгендіктен жігіт бас тартқан болатын. Сұмдық ақпараттар негізінде ашық етеңе айтылмады. Және де бұрында бір болайыққа да ол жасқа үміткер болып барған еді. Эфирді қарасақ әлі де Сәтдәулетті сезімі Заринаға бар секілді. Қыз да кетер емес, көзбен сындырып отырғандай. Қалай ойлайсыңдар, Зарина мен Сәтдәулеттің бір-біріне сезімі өшпеген бе? Ал бүгін болса Зарина үміткер келді. Есімі Дәулет, жасы 19-да, Павлодар тумасы, бірақ ес білгеді Алматыда тұрып келемін деген болатын. Жақсы таныстық болғандай, Заринаға жаста кедергі емес секілді. Баяғыша қатысушылардың пікірі Сәтдәулет екеуін қосу. Бәрібір де Зарина үміткерімен бір-екі кездесіп таныстықты тоқтатады деген ойда. Ал Зарина болса бұлай деген болатын. Біз Сәтдәулет екеуміз жақсы таныстар болып қалдық. Арамызда ештеңке жоқ, тоқтаған, жалғасуы да мүмкін емес. Бір-бірімізге бетіміз ашылып кеткен, мен оған ауыр нәрселер жасадым. Ол да менің тарапыма ауыр сөздерін айтты. Сол үшін де тек бақыт тілейміз бір-бірімізге деп тақырыпты жапты. Солай, сіз қалай ойлайсыз? Ал оқырмандардың пікірін көрейік. Үміткер келсе, неге қоса бересіңдер? Ақерке өзі қосылғысы келіп отыр сержанына. Қылқиып қасынан шықпайды өзі. Зарина қу түлкі ғой. Тілі ашы сумақай. Сәтдәулет қайтадан қосылады. Күшті қызды жіберді сол үшін. Зарина подарка үшін отыр. Зарина мен Сәтдәулеттердің бастары дұрыс жасайма, қылықтары сондай ерсі көрінеді, жиіркенішті. 19 жасар балалар келеді екен кемпірге. Ертең пайдаланып алып, бір тебеді ғой. Бедный мальчик ақшаң біткесін, амал жоқ кетесін дейді оқырмандар.